музейінің орталығында жүрміз. Біз қазір балалармен барлығымыз шұбырып келдік осында. Бұл орталық, осы музей бар бұнда. Қазір сіздерге сыртын ғана көрсетемін, ал келесі видеоларда біз музейдің ішіне шолу жасаймыз. Ал қазір біз сыртын тамашалайық. Өте сондай өте қызықты жер. Біз балалармен бұнда күнде келеміз. Қазір мен сіздерге ең басты музейдің сыртын көрсетемін, содан кейін менімен бірге видеодан алыстамай қараңыздар. Қорығымыздың жеріне сәйкестендіріп жасалған. Мына жерде қарап отырсаңыздар, қақ жері дәл өзіміздің қорығымыздың жаңағы топырағы құрғақ болып келеді. Мына жерде сағат орналасқан. Сағатты қарап отырсаңыздар, күннің көзімен білуге болады. Сағат тілін, мысалы, күннің көзі түсіп тұрғанда 2, 3, не болмаса 4 деп байқауға болады. Осы Наурызым қорығының орманында кездесетін жануарлардың мүсіндері орналасқан. Мен бұны алыстан көрсеткім келіп отыр. Суда жүзетін нелер, жәндіктер, Аңдар. Қоян. Наурызым табиғи, Наурызым мемлекеттік табиғи қорығының ақпараттары орналасқан, яғни ЮНЕСКО-ға қай жылы кірді, нешінші жылдары, барлығы айтылған. Мысалы, Қазақстанның ең дәуірлі қорықтың бірі болып келеді. 31 жылы ол азиялық дала алқабын және көлдер жүйесі және қарағайлы орманды. Және мына жерде ЮНЕСКО-ға кіргендігі туралы ақпарат, нешінші, 2007 жылы кірген, бүкіл әлемдік табиғи және мәдени мұра ЮНЕСКО. Қаттырақ. Наурызым қорығының флорасындағы жоғары сатыдағы өсімдіктердің саны, неше мың, неше түрлі, барлығы жазылған. Сосын Наурызым Қараменді ауылының, Наурызым осы мемлекеттік қорығының орталығына осындай демалыс орны. Мұнда, яғни, келушілер осы жерге келіп, кішкене демалып кетулеріне болады. Қарап отырсаңыздар, жайқалған гүлдер. Енді бұл тек қана осы біздің немізді бір несін ғана алып көрсеткен. Ал қорығына барсаңыздар, бұдан да тамсанған табиғи, көз тоймай қарай бергің келеді. Ана бөкендер бар ма? Сөйлемеймін ба? Сөйлеме. Бүркіт. Наурызым қорығының эмблемасы, яғни құстар орналасқан. Біздің келеді және жазу. Ал мына жерде үй қышқаттар бойына шыршалар егіп тастаған, жайқалып, сондай жап жасыл. Бұлар қысы жазы өздерінің түстерін кетірмейді. Бүршік жарған, қарап отырсаңыздар, барлығы жерге төгіліп жатыр. Бұл біз бұны біз еңбекке баулу сабағына апарып, әртүрлі қолдан заттар жасайтынбыз. Баулу сабағына апарып, әртүрлі Бүгінге осы. Менің арнамнан алыстамаңыздар. Шоуымыз аяқталды. Менімен болғандарыңызға рахмет. Келесі видеоларда Сау. Кездескенше. Сау болыңыздар.